Ақша, атақ және миллиондаған жанкүйерлердің махаббаты. Бірақ ол бәрінен бас тартып, абсолютті жалғыздықты таңдады. Неге? Ол отбасын құрудың орнына жалғыздықты саналы түрде таңдады. Және 37 жасында өзін барынша бақытты сезінеді. Белгілі актер әрі аты аңызға айналған Big Bang тобының бұрынғы мүшесі Чхве Сын Хён ол өмірдің өте ауыр сынақтарынан өтті. Оның өмір баянында атышулы жанжалдар, топтан ауыр кету, әскердегі қызмет және ұзаққа созылған депрессия болды. Дегенмен бұл жігіт толығымен қайта түлеп, жаңа өмір бастай алды. Бүгінде ол табынушылыққа айналған «Игра в кальмара» сериалының жалғасына түсіп, экранға триумфпен оралды. Ол белсенді түрде музыка шығарады және қымбат өнер туындыларын жинайды. Сұхбаттарында әртіс, неке мен балалар қазір оның жоспарында жоқ екенін ашық мойындайды. Ол шоу-бизнес әлемінде әрқашан жалғыз қасқыр болып келді, ал қазір жеке еркіндікті, шығармашылықты және ішкі тыныштықты саналы түрде таңдап отыр. Харизмасы, байлығы мен мінсіз келбетіне қарамастан, Чхве Сын Хён қоғамның қатаң талаптарына бейімделуден үзілді-кесілді бас тартты. Өмірдің барлық дауылдардан өтіп, ол ақыры көптен күткен гармонияны тапты. Ол үшін бақыттың басты шарты еркіндік пен өз алдындағы адалдық. Ал сіз ше, отбасын құрып балалы болуға ұмтылмай, толық жалғыздықта өзіңізді абсолютті бақытты әрі толыққанды адам ретінде сезіне алар ма едіңіз? Өз ойыңызды міндетті түрде пікірге жазыңыз. Және осындай қызықты оқиғаларды жіберіп алмас үшін біздің парақшаға тіркеліңіз.